Елдегі 3 ірі ұялы байланыс операторына сапасыз қызмет көрсеткені үшін 3 миллиард теңгеден астам айыппұл салынды. Былтыр цифрлық даму, инновациялар және аэроғаш өнеркәсібі министрлігі 800-ге жуық тексеріс жүргізді. Салынған айыппұлдың тең жартысы бюджетке түскен. Министрлік интернет желісі мен мобильді байланыстың сапасын арттыру мақсатында ұдайы бақылау жүргізіп келеді. 2022 жылы 1200-ге жуық тексерістің нәтижесінде 1,6 миллиард теңге айыппұл салынған. Бұл шаралар операторлардың жауапкершілігін арттыруға ықпал етіп отыр, дейді ведомство өкілдері.